Ақын болу оңай деймісің қарағым, аузында болып сыздаған барлық жараның дейді. Мынау ақын деген қоғамдағы құбылыстарға жүрегі езіліп, оны ешкімге айта алмай, тек қана өлең арқылы сол ойын түсінігін жеткізіп жататын жандар. Сондықтан Файзеге талай дүниелеріңіз бар, оны да түсті айтпай-ақ қояйын, керемет, маған ұнайды. Шығармашылығыңыз ары қарай дами берсін, әлі де еңбекті жазатын жастасыз. Жауынан кейінгі жауқазындай жадыраңыз, жайнаңыз, жайқала беріңіз. Халық композиторлары күйлеріне попури. Орындайтын домбырасына триосы. Бекболат Төребаев. Жоқ!
Зинабдин Шырмағымбет ағамызға, аудандық ардагерлер кеңесінің төрағасы Өмірсерік Тақырбасов ағамызға, аудандық мәслихат хатшысы Ерғали Ильясов ағамызға беріледі. Ауданымызға 90 жыл толып жатыр ғой, мерекелеп жатырмыз. Сол тойдың, сол 90 жылдықтың ішінде Файзекенің алатын орны да ерекше. Өйткені мен бір ғабит мүсіреттің сөзі есіме түсіп тұр. Мұна кейінгі ұрпаққа жазған аманаты бар, соның ішінде айтады. Айналайын халқым, әр елдің мәдениеті мен әдебиеті ұлы болмайды. Ол ел, ол халық ұлы болмайды. Сондықтан да әдебиет пен мәдениет ұлы болған жерде халқымыздың да биікке шығатын үлкен ел болатындығы ол енді өздеріңіз көріп келе жатырсыздар. Ол біздің мақтанышымыз. Енді жұрттың бәрі бірдей ақын бола бермейді. Жұрттың бәрі жазушы бола бермейді. Жұрттың бәрі ер бола бермейді дегендей. Сол Файзекенді осы жауырғанның қанша жыл ғұмыр кешсе де соның ішінде өзінің ой болатын орны бар екендігін бүкіл ел мойындайды. Сондықтан да міне бүгін Файзекенің 70 жасқа толған тойын бүкіл ел болып тойлап жатырсыздар. Бұл сіздердің үлкен Файзекенге, өнерге, мәдениетке, ақын жазушыға деген құрметтеріңіз, балықтарыңызға рахмет ақсақалдардың атынан айтатынымыз. Енді осы Файзекен біз баяғы ауданымыздағы өткен Қызылмақташы газеті бар, Екпінді газеті бар, Коммунизм жолы газеті бар, Жаңаорған тынысы газеті бар. Осы Файзекен осы газеттерге тілші болып араласқаны бері біз Файзекенді білеміз. Өзім көрмей тұрып біз осы кісінің шығармаларын білетін тұғымыз. Файзекен сол мақала жазса братала пәріңді ашады, бүлең жазса мөлдіретеді дегендей.
Ал енді сұрақ жасса, кесіп түсір. Мұны ортамызда болып қой Файзекен, мұны осында ерекшеліктері бар. Сөйтсек Файзекен тек қана, мұнау айдаладағы оқу орнымыз, Алматыдағы жалғыз ақын жазушылар, журналистерді дайындайтын, бәке, қазмұдып жүргенекін қой. Сізбен бірге, мұна қалқаралық дәрежедегі журналист, үлкен қайраткер Ержан Уайыспен бірге, өзіміздің арқалы ақындарымыз Бақтыбаймен бірге оқыған екен Файзекен. Сондықтан Файзекен қандай болып шығу керек ол? Міне дәл осындай болып, елінің ортасында үлкен құрметпен отыруға тиісті. Файзеке соның бәрі өмір шығатқанда. Енді Файзекен 15 кітап жазды деп отыр. Мына Файзекенің ол енді әлі де бойында, әлі 15 кітап жатыр біздің Файзекенің бойында. Қоржында былайша айтқанда. Файзекендер ол енді шын мәнінде өзінің әлі айтып жатыр ғой, бергеннен берері көп деп. Сондықтан да біз шығармашыл азаматқа, оның жаңа еңбегіне қашан да біз үміт етіп, соны өлеңін күтіп, шығармасын күтіп, Файзекенің шығармалары мәңгілік болып қалып жатады деп есептейміз ағайындар. Енді айтады, жауапты хатшы деген бар, жаңа айтыптар ғой енді. Файзекен сол аудандағы сауатты азаматтардың бірі есебінде аудандық партия комитетінде жұмыс істеді. Екінің бірі партия комитетінде жұмыс істемейді бұлақта. Партия комитетінде жолаймайды да жұрт. Сол кезінде Файзекен болса, сол кішкентай Файзекен дейді ғой, Файзекеннің жүрегі деген Алатауда жүрек бар. Файзекеннің жолбарыстың жүрегі бар Файзекенде. Райкомда үлкен беделді қызмет істеді. Одан кейін өздеріңіз білесіздер, мәслихатта жұмыс істеді. Осының бәрі елдің алдында жүрген азаматтың келе қолынан келеді ағайындар. Біз сондықтан Файзекен бізден көп кіші болса да Файзекенді ағадай сыйлаймыз, Файзекенді құрметтейміз, Файзекеннің талантына табынамыз. Енді осы елдің біразын мен осы неге жазғанмын, мына осы адресат жазамыз ба, арнау құттауға. Бағанан бір осы қызын алып атсам, ана сататын қыз айтады, оғысы 70-ге апап қой, көбіне саңшы дейін маған. Мен айтам ол жүрсі, біздің Файзекен ақын, Файзекен қызылын жақсы көреді. Де Файзекенге жағы жүрегі шаршамасын. Де мұна қызыл арнау қатты жазып жатым Файзеке, біздің беретін медалімі жоқ, осы құттау қаттыны қабыл аласыз. Осының ішінде біраз жұртқа айта бермейтін, сенің баяғы екеуміздің жолда сол жүрген кездегі сырларын жазып бердім ішіне. Дариға екеуім оқыңдар айналайындар. Өмір жасын ұзақ болсын, Дариға екеуім осы балаларыңды, перзенттеріңді өсіріп, үлкен отбасы болып, небіре шөберегін қызығын көре беріңдер. Оның үстінде ағайындар біздің Дариға келінді алып тіріске келіп алды. Айналай, өмір жасын ұзақ болсын. Біз мақтанамыз Файзекен соншама өзінің саналы ғұмырында ауданның экономикасының, мәдениетінің ағарту саласына қанша еңбек етсе, кейінгі зейнетке шығар кезеңдерінде біздің мәслихатта жұмыс жасады және мәслихаттан құрметті зейнетке шықты. 15 кітаптың жаңағы бір кітабының өзі біздің ауданымыздың энциклопедиясына айналған кітапты өзін бір өзі жазып шығару, ол да оңай шығару емес. Сонда алдағы уақытта да қаламыз мұқалмасын Файзеке. Елдің алғысына, елдің ықыласына бөленіп жүре беріңіз. Мына көрінген бала шағаның жақсылығына, рахатына шексіз жеңгемізбен бірге бата беріңіздер. Дендеріңіз сау болсын. Зәкең айтпақшы, біздің де жақсы тілектеріміз, сөздеріміз, арнауларымыз осы менің қолымдағы құттықтауда тұр. Үйге барып тағы да оқисыздар, балаларға таныстырасыздар. Рахмет. Кешіріңіздер, біз Файзекенмен соңғы 6-7 жылда ардагерлер кеңесінде аудандық бірге істедік. Біздің кеңестің жұмысының жандануына осы ардагерлерге жасалған қамқорлықтың ішінде біздің Файзекеннің еңбегі тіптен бөлек. Әсіресе біз мына жеңістің 70 жылдығының қарсаңында бірге істедік қой. Сонда аудандағы соғыс ардагерлерінде бүгісінің жасаған арнаулары хабертеріп жүрістеген үлкен жүзге өлген ағамызға арнайы осы кісі кітап жазды Файзеке. Бұл тарих болып қалды. Сіздің еңбегіңіздің ол үлкен бір саласы болды. Сол ардагерлер кеңесінде жүріп біздің Файзекен ауданның құрметті азамат атағына ие болды. Сондықтан ардагерлер кеңесі Файзекенге құтты болды.
ал Файзекен ардагерлер кеңесінде құтты болды. Айналайын, рахмет осыған. Ауданның құрметті азаматымен бірге қазір бұл кісі ауданның құрметті ардагері атағында осы біз қосып бердік. Сөйтіп осында құрмет көрсетілді осы кісілердің бәріне. Сол аудандағы 5-6 құрметті ардагердің біреуі қазір осы біздің Файзекен. Енді ауданның экономикасына да, біздің ардагерлердің қызметіне де көптеген еңбегіңіз сіңген адамсыз. Біз енді сізге әр уақытта осы деніңіздің сау болып, творчестволық табысыңыз арман қарай жалғаса беруіне тілектеспіз. Файзулла Сахиб ағамыздың сөзіне жазылған туған жер толғауы орындайтын Көкен Өскенбай. Қасиет қонған келім, Түркістан менің мекенім. Туған ел сені сүйемін, теңдіктің біліп некенін. Қазақтың биік еңсесі, алапат жерді жайлаған. Ақордан биік еңселі, қазаны іште қайнаған. Тәуелсіз елдің тұтқасын, нұраға мықтап ұстаған. Барыс боп неге шықпасын, қыран боп көкке ұшпаған. Ынтымақ бірлік жарасқан, елдіктің басты ұраны. Өндіре алмас таласқан, көшінен қалып тұрады. Теңіздей терең ұрпақтың асуы қанша алатын. Жырменен менде үн қаттым, тебіренбей қалай қаласың. Жырменен менде үн қаттым, тебіренбей қалай қаласың.